Барлықтарыңызға сәлем достар, сендермен мен Елма және достар, бүгін өздеріңіз видеоның артында көріп отырғандарыңыздай достар, біз бүгін опа, өлтіріп қойдым. Достар, біз бүгін өздеріңіз видеоның артында көріп отырғандарыңыздай про үй жасады деген тема жайлы видео түсіретін боламыз достар. Міне қараңдар достар, бұл менің үйім және мен қазір оған обзор жасайтын боламын. Толықтай обзор болады. Ал достар, видеоны тамашалайық. Міне мен қазір үйге кірейін. Үйге кірдім. Мына жерде ештеңе жоқ, бос әрине. Ал мына жерде ең төбесінде. Міне мына жерде бәрі бар. Мына жерде мен оқитын кітап. Мен былай мына жерде отырамын да. Былай отырамын да, оқып отырамын. Міне оқып отырмын. Ал міне мына жерде сандық бар. Сандықтың ішінде не қаласыңдар, сол бар. Алмазный, бәрі алмазный. Ал мына жерде менің кітаптарым тұр. Ал мына жерде былай әдемі болсын деп былай жасап қойғам. Ал мына жерде балкон. Осындай қарап отыруға, сыртты тамашалап отыруға. Достар, әрине бұл бастамасы ғана, әлі алда көп қызықтар болады. Сол үшін достар, видеоға лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Иә, достар, дұрыс естідіңдер, арнаға тіркелеміз. Қиын ештеңесі жоқ деп ойлаймын. Несі қиын оның, достар? Әшейін жай астана түсесіңдер, былай өткізе саласыңдар да, былай жай өткізесіңдер, ал подписаться деген батырманы баса саласыңдар, болды. Ал мен сендерге қызықты видеолар шығарып тұратын боламын. Не қиыны бар, достар? Қайда ерінбейік. Достар, қазір былай жасайық. Қазір кім арнаға тіркеліп, шын тіркеліп, алдамай шын тіркеліп, мен арнаға тіркелдім деп комментарияға жазса, мен оның комментариясына шын жүректен рахмет деп жазатын болам и комментариясына лайк басатын болам. Қайын достар, өзімізді көрсетейік, ерінбейік. Ерінгеннен ештеңе шықпайды, достар. Қайын достар, өздерімізді көрсетейік. Арнаға тіркелеміз. Есікті жаптық. Міне достар, өздеріңіз былай көріп отырғандарыңыздай қазір төбеден көрсете. Әй, ұша алмаймын, выживание адаммын ғой. Міне достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай осындай үлкен үй. Мына жерде әйнегі бар. Не? Қазір достар, мына жерде қазір істейтін ештеңе жоқ. Уху-ху-ху-ху. Достар, міне осылай көрсеттім. Егер видеоның уақыты аз болса, егер видео аз болса, ренжімеңдер. Жарай ма? Ой, мыналар келіп жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Бәрін өлтіріп қойдық. Өлтіріп қой, өлтір, өлтір, өлтір. Красавчик. Достар, мына жерде зомбилар ма, мына не? Маған жабысып жатыр бәрі. Достар, зомби ма не, бір бәле, маған бәрі жабысып жатыр. Көрдіңіз бе, достар, бесеуін өлтіріппін. Міне бесеу, мына не? Слиз деймін ба? У-у-у. Не екен, интересно. Мен пышағым красавчик қой, бәрін өлтірді, алмазный. Мен алмазный адаммын, міне осындай. Қазір көрсетейін. Міне осындай алмазныймын. Міне достар, өздеріңіз көргендеріңіздей тағы да айтып кетемін, егер видео аз болса ренжімеңдер. Міне менің үйім осындай, броның үйі. Әлі достар, бұл бастамасы ғана. Жақында өте қызықты видеолар шығады. Ал достар, арнаға тіркелеміз, видеоға лайк басамыз. Достар, арнаға тіркеліп комментарияға жазыңдар. Бағана айтып кеткендей жасаймын. Қане күтемін, достар. Ал мен кеттім демалуға. Былай басамыз. Ей, ей, зомби, зомби, зомби. Зомби, зомби, зомби. Зомби, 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 зомби. Достар, достар, мені өлтіріп жатыр, өлтіріп жатыр, өлтіріп жатыр. Өлтіріп қойдым. Достар, мына қайдан келе жатыр? Ой, зомби, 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 зомби. Ай, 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 давай, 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 өлтірдік. Ай, красавчик. Болды, достар, зомбилер үйіме кіріп кетіпті, басып жатыр үйімді. Көрдіңіз бе, достар? Зомбилер үйіме кіріп кетіпті. Мына балконнан кіреді ше бәрі. Ал, достар, өзіңіз көргендеріңіздей, міне, зомбилер де даже кірейін деп жатыр. Видеоны аяқтайын дегенде зомбилер кіріп келді. Ал, достар, егер видео ұнаса, лайк, арнаға тіркелеміз. Ал келесі видеоны күтіңдер, сау болыңдар.